Туризм, сауықтыру, саяхат 2014. Осындай тақырыппен Бурабайда 10-шы туристік жәрменке өтті. Оған еліміздің 12 облысынан өкілдер қатысып, өнімдерін ұсынды. Шара барысында мамандар ішкі және сыртқы туризмді дамытудың тетіктерін талқылап, шетелдік оның ішінде ресей туристік компаниялармен келісім шарттар жасасып, болашақ бағдарламалар бекітілді. Әр өңірдің демалыс аймақтары мен туристерге ұсынылатын өнімдері жәрменкеге қойылып, үздіктері байқау арқылы анықталды. Жаңа демалыс маусымында өз аймақтарына саяхатшыларды көп тартуға үндейтін мұндай жәрменкелер туризмді дамытудың таптырмас тәсілі деп жиналғандар. Биыл Ақмола облысына 1 миллионға жуық турист келеді деп болжап отырмыз. Бізде Бурабай, Зеренді аймақтарымен қатар тағы да 5 демалу орталығы бар. Олар Ақкөл, Бұланды, Сандықтау, Ерейментау және Қорғалжың ұлттық саябағы.